Перзентке жарасымды, мағыналы есім беру көнеден келе жатқан дәстүр. Шыр етіп дүние есігін ашқан перзентіңе жақсы есім беру ата-ананың міндеті. Маңызы мен жауапкершілігі зор міндетке аса ыждағаттылық танытуда бекерден бекер емес. Сачков ауылдық кітапханасының жанынан құрылған Қазына клубы мүшелері бүгінгі кездесуінде осы тақырыпты тілге тиек етті. Әр есімнің салмағы бар екенін түсіндіру мақсатында аталған тақырып төңірегінде ғылыми зерттеулер жүргізіп жүрген Қостанай аумақтық университетінің профессоры, доцент Қалқаман Хасенұлы Жақыпов кездесуге арнайы қонақ ретінде шақырылды. Қалқаман Хасенұлы өз сөзінде есім таңдауда еліктеуден гөрі ұлттық құндылықты алдыңғы кезекке қойып, есім таңдауға ерекше талғам танытқанымыз жөн екенін баса айтты.